Рысқұл дереу үңірейген тесікке жотасын беріп, аяғын мардан қамысқа созып жіберіп, жаман шекпен жамылып қорылдады да қалды. Қарауыл сықсимас Шағданы сүйретіп алдына ұстап, асықпай абайлап кірді. Шағданды көтеріп, іргедегі Рысқұлды көрді. Бәлем жатырсың ба? Дегендей жарықты жоғары көтеріп, терезедегі темір торды табалдырықта тұрып, көзбен тінткіледі. Темір тор мызғамапты. Енді бұрылып кете берейін дегенде, әлденеден секем алған адамша, сәулені тұтқынға қайта түсірді. Күйіктің қансығын сезгендей, бір-екі рет танауын желпілдетіп, иіс тартты. Нау ненің иісі? Қабырғаларды айнала тінткілеп тұрып. Рысқұл ұйқысыраған кейіп танытып, иіс пе? Ненікі болушы еді, мырза? Күндіз түні жердемейтін қапаста не иіс болушы еді? Белгілі ғой, деді. Қабырғада көлеңкесі ебедейсіз сорайған қарауыл аңырып тұрып ақыры шығып кетті. Шығып бара жатып, шыда, енді бірер сағаттан кейін таза ауаға шығарамын деп, өзінше рақым білдірген болды. Бірер сағат деді, Қарауыл әдетінен жаңылмаса, енді қайтып сол бірер сағатқа дейін мазаламас. Дәйістің иісшілін-ай. Құдай бір сақтады-ау, топырақтың зәгін сезіп қалған қараш. Бірақ қара басқыр ненің иісі екенін ажырата алмады. Менің де көрер сәулем бар шығар бұйырса. Қарауылдың қарасы баттау деген шамада, Рысқұл көртішқанның тірлігіне қайта кірісті. Қары талып, қалжыраған елең қылмай, ақ терішті үңгей берді. Бір кезде топырақтың жылуын сезіп, іші бауыры да елжейіп, жылып сала берді. Бұл жылу оның қуатын еселеп жібергендей, үлей қара күш тұла бойын кернеп, қабырғаны енді иығымен итеріп ақ құлататындай екпін алып кетті. Енді бір сүт қайнатын уақыт болды-ау деген шақта, сапсыз пышақтың ұшы кедергі кездеспей, сопаң етіп әрі өтіп кетті. Иненің көзіндей тесіктен бозала бірдеңе жылт кетті. Бұл жарық дүниенің келесі еді. Тұтқын өзінің қақпақтай жауырыны мен екі кісі мінгендей екі иығының кендігін бұрын медет етсе, енді бұған өкінді-ақ. Тесіктен сыймай пұшайман болды. Ақ теріс шықты қайта-қайта қашап жатып, иығының қанын сорғалатып, өз етін өзі жыртып, қақпанға түсіп, өз аяғын өзі шайнап, тарамысын қиып жіберіп, үш аяқтап қашқан арлан қасқырдай, бұл да тәнін талқандап, түрме деген тажалдың тұзағынан құтылғандай болды-ау әйтеуір. Кеше осы уақытта өзі қанмен шұбарлаған жолмен жер бауырлап жылжып өтіп, дәретхана үйшігінің тасасымен биік бомбаз дуалға тырмысып өрмелеп шығып, арғы бетке өзін өзі аузын буған қанар қаптай сылқ еткізіп тастап жіберді. Бостандықтың дәмі кермек, бағасы батпан. Мұны басына түспеген пенде біле бермейді. Жолбарысты темір торға қамап, мәз болатын топастардың жүрегінде жібімейтін 100 қадақ мұз жатыр. Ал темір торды талқандап шыққан жолбарыстың жолы әрине тауға тартады. Рысқұл талғардың тауын бетте ұстады. Алқынған жүрегін қолына алып, жалаң аяқ жар кешіп, жырым балақ, жыртық көйлекті пенде кісі көзіне шалынбауға тырысып, жердің үстімен емес, астымен келе жатқандай еді. Кеудесі күмбірледі. Ескі досы әуелгі әуен оралған екен. Дүние бір қисық жол бұрыңдаған. Бақ тайса, ерге дәулет құралмаған. Күніне 99 бәле көрсең, сонда да күдер өзбе бір Алладан. Сөйтіп бұл түрме деген дәйсігінен мен бір рет солай қашып шыққанмын деп тоқтады Рысқұл. Броников көсілген аяғын жинап алып, тізесін құшақтап, жауырыны күжейіп, құныстанып отырды да. Одан әрі не болды? Сәлемдестің бе Саймасайға? Екінші рет түрмеге қалай түстің деп сұрақты жаудырды. Рысқұл
Оның жирен сақал басып кеткен кескініне Бағжия бір қарап қалды. Тамыр, бәрін білгің келеді, ә? Мына тас қабырдың ішінде тірідей әлі көп жататын түріміз бар. Кейінге де әңгіме керек шығар. Турап жемесең етке тоймайсың, қона жатпасаң көпке тоймайсың деген. Әлі жата жастана талай көй айтылар. Біздің бала ұйықтайтын уақыт болды. Демалсын кішкене. Айтылған хикаяның бәрін Бронниковке орысшалап отырған Тұрар, көзі кілмиіп, ұйқы тығылып отырғаны рас еді. Бронников Тұрардың киіздей қалың қара шашын жалпа қалағанымен ұйбалақтап, баланы өзіне тартып, бауырына қысты. Рысқұл мұнысын аса ұнатпағандай ажырая бір қарап, ірге жаққа аунап түсті. Ұйықта, Тұрар. Ұйықта, бауырым. Біз ергіп жатқан адамбыз. Сенің жұмысың көп. Ерте тұрасың. Ұйықта. Бронников те. Екі үлкеннің ортасында жатып, бала балбырап ұйықтап кетті. Түсінде аспанның көк күмбезіне шаншылған асқар тауларды көрді. Қабат-қабат сол сеңгірлердің табанында жалғыз өзі. Арт жағына қараса шыңырау құс. Алды жап-жалтыр аспанға шапшыған тау. Өрмелеп соған шықпақшы болады. Тырнақ ілінер бұдыры жоқ. Тайғанап төмен сырғып түсе береді. Алқынып алға қайта ұмтылады. Мұның өнімсіз қыбыр-жыбырына ашу келген ақбас шың үйдей бір тасты биіктен домалатып жібереді. Үйдей тас тура Тұрарға қалай өңмендеп, өкіре құлап келе жатады. Бір кезде әлгі үйдей тас жолында басқа бір үйдей тасқа соқтығысып, күл талқаны шығып, ұсақ-ұсақ кесекке айналып, Тұрардың табанының астында құм болып төгіле берді. Бронников бүйірін жылытып жатқан баланың үстін қымтап қойып, шалқасына түсіп көпке дейін ояу жатты. Теріс қарап жатып, Рысқұл да ұйықтап қалды. Бронниковтен ұйқы қашты. Ақылы айран, ойы ойран. Мынау қаһарлы қазақ түрмеден екінші рет қашып шығуды армандайды. Бұл түрменің сыртында ішіне 1,000,000 адам сыйған тағы бір түрме тұрғанымен ісі аз. Сол үлкен түрме қайтсе құлайды? Қандай амал? Үлкен түрме тіршілігінен хабарсыз қалды. Не болып жатыр? Қанды жексенбіден кейін халық тұяқ серпуге жарады ма? Таудан асып күн батқан. Қызылы қылаң жадау кеш. Қарағайлы шыршалы қырқалардың иығынан асылып, қылтиып үшкір шыңдар көрінеді. Ол шыңның басында тұрсаң, әлі күнді көрер едің. Ол шыңдар тым биік. Бірақ қазір онысы да аса білінбейді. Аласалау таулар биігін қалқалап, көрсеткісі келмегендей көлденең тұрады. Тұрар сайдың қабағындағы жабайы алма ағаштың ашасына мініп отырған. Боталмаған жабайы алма ағаш балақтап, бұтағы есіріп кеткен. Ашада отырған бала көрінбес. Әкесі кеткелі Тұрар бала болып, көп ойнамайды. Өзге балалардан бөлініп, саяқтана береді. Ылғи да осы ашаға шығып алып, ұзақ отырады. Әлде кімді, әлденені күткендей, әлденені қарауылдағандай. Қарауылдайтыны әкесінің жолы еді. Әкесінен қалған шолақ шабдар еді. Сайдың табанына түсіріп, кісендеп қояды да, қабақтан қарап отырады. Шолақты біреу әкетіп қалса, ертең көкем келгендей, әй Тұрар-ай, жалғыз атқа да ие бола алмадың ба деп айтады-ау деген уайымы да бар. Уайымдауды жөргегінен үйренген сияқты. Қазір бала болса, лезде ересек мінез танытады. Ерте есейткен күндер еді ол. Аз ғана ауыл апақ-сапақты абыр-сабыр, жоқ-жоқана жотаң тірліктің қамында. Лағы бақырып, бұзауы мөңіреп, қатындары бажылдасып, қарттары әй қайыр бері деп қақырынып қойып күңгір-күңгір сөйлескендері кешкі тау ішінде үңгірден шыққан үндей күңіреніп тұрады. Шың басынан шақшия шыққан жалғыз жұлдыздың үндемес сыры бәрі Тұрардың кішкентай көкірегінде бір тамшы сағыныш мәйегін құйып жатқандай. Бала байқұс сол сағыныштың салмағына шыдай алмай, көмейіне келген бір сезімнен үйіріліп, ып-ыстық жас
балқып қалады да кішкене жұдырығымен көзін уқалап жібереді. Көзін жыпылықтатып, жастан құрғатып алып, сайдың табанындағы шолақты іздесе, оның алдында қарайған біреуді көріп, жүрегі су ете қалады. Айырылдым аттан деп айқайлағысы келеді. Алма ағаштың ашасынан шалбарын жырта амырта секіріп түседі. Рысқұл түрмеден қашып шыққан бойда бірден талғарға тартпай, кәнігі аңшының әдісіне салып, орағытып түстікке медеу сайға қарай жылжыды. Медеуге жетпей, түстік шығысқа қарай бұлым болып, бойлап кеткен Шыбынсайға түсті. Шыбынсайдың қабағында кілең қоңыр қасқа торпақ таналар жайылып жатқан. Бұта-бұтаның арасымен бір бұтақты селт еткізбей, бір қурайды сыбдырлатпай, бір түйір тасты тасырлатпай, жұмсақ басқан қашқынды қырда отырған бадашы байқаған жоқ. Шыбынсай тұйықтылып, жан-жағы дөңгелене біткен жартастарға айналған жерден мөлдіреп, бүлк-бүлк етіп қайнар көз шығып жатыр екен. Рысқұл жада қалып, сол күмістен көмейіне қырау тұрғанша қылқылдатып жұта берді. Суық шекесіне зырқ етіп шыққанда барып, ух деп демін алды. Күн бұл кезде едәуір көтеріліп қалып еді. Тарғыл тастардың арасынан балапандарын іздеген кекілік қақылықтады. Сонда барып, қашқынның әбден қарны ашқаны есіне түсті. Қайнар көзінің бас жағындағы жалбызды аршып-аршып, әрірек өтіп, пісігі етіп кеткен бір шоқ бүлдірген тауып алды. Біртіндеп теріп, уыстап асағанмен бүлдірген ауқат болмады. Тастың қуысында қақылықтап жүгіріп жүрген кекілік көңілін алаңдатты. Баяғы Ақсу жабағылының қына қалы басқан тастарынан қыл тұзақ қойып, кекілікті талай ұстаған тау қыран қазір мына жабайы тауықты қалай қармарын білмей айла ойлады. Тастан тасқа жер бауырлап, өрмелеп шығып, бір қияқтың тасасына тырп етпестен суық түсіп жатып қалды. Бұл түлкінің амалы еді. Кекілікті түлкі сұм көбінесе осылай ұстайтынның аңшы біледі. Кекілік қияқ тастың ұшына дейін жорғалап келіп, жоғарыдан төмен баспалап қарап, балапандарын іздеген. Төменде не тасқа ұқсамас, не адамға, не аңға ұқсамас бірдеңені көріп, кекілік қақылықтағанын қоя қойған. Тағы шіркін табиғи сезім күшімен бұл жатқанның қауіпті екенін өзінше шамалаған. Жуықтап, жоламастан бұғып қана көп отырды. Ақыры құмарлық сияқты бірдеңе билеп, жер бауырлап, жылжып жанына келді. Жем деп тек алды ма? Сұлу мойнын қылқын созып қарап қояды. Рысқұл мұны байқап жатқан, қол созым жерге жақындасын деп жатқан. Демі үзілген, сәл тірлік белгісін білдірсең, бәрі бекер. Аңқау құс құлдырыңдап тағы бір жылжыды. Жаюлы жатқан құс тас түстес алақанға кекілік көзі қылиланып, әсем мойнын созып көп қарады. Алақанда 2-3 түйір қатқан шие бар еді. Жабайы шиені кекілік жанындай жақсы көретін ежелгі аңшы аңдайды. Қу тамақ қиын, отқа да суға да түсіретін сол. Кекілік бұл кезде аш та емес. Балық көзінің майлы дәні пісіп, жатаған жабайы шие қатып, кекілік балапанын ұшырып, әбден мамырлаған кез. Бірақ құста да әбестік жерігі бар. Алақандағы шиеден қанша сезіктенгенмен, құмарлық жеңіп, дәнді шоқуға мойнын соза бергенде, суық жатқан қолдың аты жоқ саусағы жыбыр ете қалды. Бір қолда 5 саусақ, 5-еу жеке дара бөлек тұрғанда тым әлсіз, жұдырық жұмылғанда ғана әулетті. 5 саусақтың ішінде де бір осалы, опасыздауы бар. Ол аты жоқ саусақ. Ақыры сол сатқын шығып, сезік беріп қойды. Бас бармақ, сұқ саусақ, ортан саусақ, тіпті кішкентай шынашаққа дейін бүлк етпегенде аты жоқ саусақтың шыдамы жетпеді. Ежерден келе жатқан ескі әңгіме. Баяғыда кемпірі бар үйдің балаларының бәрі естіген. Есті кемпір мұғалім, ал бұл әңгімесі әліппе тәрізді. Бір күні бас бармақ
ұрлық қылайық депті. Қылсақ қылайық депті сұқ саусақ. Құдайды қайтесің, дейді Ортанқол. Құдай не қылушы еді, дейді аты жоқ саусақ. Құдайдың алатайын сойып жейік деп шақ етіпті шынашақ. Осы 5 саусақтың бір-бір ауыз сөзінде әрқайсының мінезі жатыр. Бәрінің жауабының ішінде аты жоқ саусақтың сөзі жансыз және тайғақ. Кекіліктен айырылып қалған Рысқұлдың есіне Түлкібастың түкпірінде бала кезде естіген осы әңгіме түсті де басын шайқады. Кекілік шошып кетіп, қанаттары пар ете қалып, ерте құйрығының астынан бір түйір жылт етіп жерге түсіп, биіктемей жер бауырлап ұшып барып, сонда көрінген тарғыл тастың тасасына сіңіп кетті. Айдай! Текте кетпей саңғып кетті-ау, деді қашқын өлердей өкініп. Жолы болмады, өзекті алды. Бірақ кекілік екеш кекілікке дейін оңай жан бермесін көріп, содан қуат алғандай қайраттанып орнынан тұрды. Шыбынсайдың қырқасына шыққанда шығыстан талғар шыңдары жарқ ете қалды. Тапа-тал түс екен. Көп күн қаталап, құм кешіп жүріп, кенет мөп-мөлдір айдынға тап болғандай, яқи баяғы батыр бабасы Әлімбек тіріліп алдынан шыға келгендей таңырқап біраз тұрды. Ойына былтырғы оқымысты оралып, екеуі жүрген мұзар жолдарын алыстан анық көргендей болды. Өйткені талғардың шыңдарына тікебет алдынан көтерілу мүмкін болмай, осынау батыс түстігінен қиялап, сонау жаңғырық пен Алпамса шыңдарына көтерілген. Сонау қара жолақ, қара қауырсын шыңы. Оның аржағынан Инетау қылтияды. Ине десе ине, шаншылып тұр. Ал қара қауырсынның оң жағын ала қалшиып жалғыз тұрған Қаратас жандарым. Былтыр мына жаңғырықты жағалап бара жатқанда Дмитриев Рысқұлдан: анау жеке тұрған таудың аты не деп сұраған. Осында неше шың бар, бәрінің атын айтып берген Рысқұл қапелімде сасып қалды. Қалшиып тұрған саяқтың атын білмеуші еді. Кім білет, жандарым сияқты түсі суық екен деген. Сыпайы оқымысты мына достың тақпарлығына сүйініп: молодец, Рысқұл, таптың деген дереу дәптеріне жазып алған. Содан әлгі саяқтас жандарым аталып кете барған. Әттең, метреден жауап жоқ деп өкінді қазір Рысқұл. Нендей бір қиындық көрсең хат жаз, көмектесем деп еді-ау. Басыма бір бақыт құсы үлуде бір оралып келсе, қолыма қондыра алмаған неткен адаммын. Әлгі кекілік сияқты бір жақсылық заманда бір жақындаса, өзім үркітіп алатын не бәлем бар? Қашқын өзегі талып, өндіршегі үзілген соң, төгіліп жатқан жабайы алманы теріп жеді. Әріректегі Солдатсайдың қырқасында жиылған маялар жайылып жатқан түйелер сияқты. Болыстың қыруар малы қыстай жеп шығатын сол пішенді ала жаздай жалданып, Тау-Шілмәмбеттің еркек кіндігі жинаған. Осыдан әлі жетіп, екі қыр асса, өз ауылының үстінен түседі. Асықпай әл сақтау керек. Күн жарықта бәрібір ауылды маңайлай алмайды. Әзірше бұта-бұтаны, жылғаны тасалап жүре береді. Биіктен, аулақтан қарағанда, ылдидағы дүние сары ала, жасыл ала жамылып, сәнді көрінеді. Ешқандай қайғы уайымы жоқ. Кір қоқысы, жаман жәутік үйлері жоқ. Құдайдың рахымы шаршаған, бай кедейін асыраған, қой үстіне бос торғай жұмыртқалаған жер ұйық осы екен дерсің. Табанның астынан анау сайдың, сонау сайдың қабағынан жайылып жатқан одар-одар қой, үйір-үйір жылқы көрінеді. Тас қалап, урай жағып, тас қорыққа сүт пісіріп отырған қойшының ошағынан көгілдір шуда түтін көтеріледі. Қойшының тас қорыққа пісіріп, қойдың қорғасындай сүтін ішерін ойлап, қашқынның аш қарны уілдеп қоя берді. Қашқын қурай бастаған қатқыл көктің үстіне шалқасынан түсіп көзін жұмды. Жүдеген жүйкесі босап, қол-аяғы жансыздай салбырап, делсар қамсыз халге түсті. Көзі жұмулы жатып, көгілдір аспанды ақбас талғарды көрді. Көкірегінде бір ыстық қайнар бүлк-бүлк етті. Көз байландау деген кезде Қашқын бес ағашқа жетіп,
сайды тасалап өз үйінің желкесінен шыққан. Табанда тұсаулы тұрған шолақты көріп, анадайдан тәк-тәктап жанына келді. Ат иесін танып, танауын желпілдетті. Иесі оны тұмсығынан, құлағынан сипалап, мойнынан құшақтап біраз тұрды. Өзінің туған бауырын көргендей, үнсіз құшақтасып, мауқын басты. Атты оттағанын қойып, мүлгіп қалғандай. Осы бір кездесу кезінде алма ағаштың ашасында отырған бала жерге секіріп түсіп, қабақтан төмен қарай жүгіре беріп, сескеніп тоқтады. «Бұл қайсың, ей? Тиме атқа!» деп дауыстады. «Тұрар!» деп сыбырлады әлгі адам. «Көке!» деп бала айқайлап жіберіп, сайдың табанына дөңгелеп түсті. «Айқайлама!» әтесі Тұрарды бауырына қыса беріп, «Жалғызым менің, жарығым менің. Кәне, бұлай тасаға барайық». Ол баласын қолынан жетектеп, қалың шығанақтың ішіне кіріп отырды. Беті сопайып, азып кеткен ұлының басынан сипалады. Бауырына тағы қысты. «Көте, енді саған тимей ме олар?» деді ұлы, әтесінің сақал басып кеткен бетінен сипап, қараңғыда көзіне көзін қадап. «Енді тимейтін шығар», дерін десе де, осы кезде Алматыдан болысқа хабары жеткенін сезді. Бүгін түнде тіпті осы қазір қуғын шығып, бұл ауылды түгел тінтеді. Аялдауға амал жоқ. «Болыс ауылында ма? Бөтен хабар естіген жоқсың ба, Тұрар?» «Шыныбек атам айтады, болыс албандағы қызыл бөріктен қыз айттырып кетіпті дейді. Ауылында емес қой деймін». «Қашан кетіпті?» «Кеше ғой деймін, анық білмеймін». «Онда болыстың шабармандары шығады, шаһардан солдат шығады. Албанға кеткен болысқа да хабар жетеді. Қайын жұртында ол көп аялдамай қоймас. Қазір жолға шығу керек. Кешікпеу керек. Астан-кестең басталады. Астан-кестең. Сорлы ауылдың тынышын тағы алам. Ақырғы сойқан шыдап ба қағайын. Содан кейін ел жаққа ауамыз. Ел жаққа». «Тұрар!» әтесі әлденеден сезіктеніп отырған баланы қорқытып алмайын деп абайлап, жұмсақ үнмен тіл қатты. «Тұрар, қазір ауылға мені іздеп жүрген адамдар келеді. Сен қорықпа. Жеңешең де қорықпасын. Сендерге тимейді. Мені көрген жоқпыз, келген жоқ деңдер. Мені көргеніңді жеңешеңе де айтпа. Мен бірер күннен соң ораламын да, сендерді алып, бұл жерден көшіп кетеміз. Білдің бе? Бізде ешкім тиіспейтін, қорламайтын, қоқаңдамайтын мекен табамыз. Саған тай сатып әперемін». «Қызыл жебедей ме, көте?» «Я, қызыл жебедей, Тұрар. Қызыл жебені саймасайлар сойғаны рас па, көте?» «Оны кім айтты?» «Оны болысының Қалдыбек деген баласы айтыпты ғой». «Жо, Тұрар, қызыл жебе сияқты асыл жылқыны ешкімде соймайды». «Қайдам?» Рысқұл баласын тағы қысып құшақтады. «Тұрар, сен тез барып, ер тоқымды менің шекпенімді, молдықты алып кел. Ешкімге көрсетпе. Бірер табаннан, бірер уыс құрт ала шық. Жеңешең үйде ме еді?» «Жаңа Ахат атамды күні кеткен Түйметай екеуі». «Онда тез бар. Біреу-міреу байқап қоймасын. Тез орал, Тұрар». Шолақ шабдарға мініп тұрып, еңкейіп баласын жерден көтеріп алды. Қос қолтығынан көтерген бойы бір ауық ұстап тұрды. Сүйген жоқ, құшқан жоқ. «Тұрар, бауырым, жігерім», дауысы дірілдеп. «Сенен несін жасырайын? Кетіп барам. Жолым ауыр. Бірақ қандай бір күн туар, нендей бір ауыртпалық болар. Еш заман әтене күмән келтірме. Мен де бір адасқан жанмын. Кімдерге қиянатым да болды, ал арам болған жоқпын. Соған сен. Баласың ғой байқұсым. Өсерсің, ақыл кірер. Сонда түсінерсің сорлы әкеңнің қан жұтып, қаһар кешкенін. Жеңешеңді ренжітпе. Түйметайға қарап жүр, қарағым. Ал үйге бар. Қуғын келіп қалар». Баланы еңкейіп ұстап қатып қалды. «Көте, мені ала кетші. Көте». «Әй, Тұрар, қой деймін».
Сені қайтып келіп алып кетем. Қайт үйге. Шолап шабдар бұл жол өрлеп тауға, таудың шатқалына қарай қыландап барып, қараңғыға сініп кетіп, жоқ болды. Қуғын түн ортасы ауа, ауылдың ит біткенін шуылдата келді. Бір топ солдат ауылды жан жағынан қоршап тұрды да, боржық сары старшын бастаған 2-3 адам тінтуді әуелі Рысқұлдың үйінен бастады. Беймезгіл уақытта есікті тарсылдатқан Рысқұл шығар деп қалды ізбайша. Тұрар қуғын екенін бірден сезді. Түйметай оянған жоқ. Ізбайша иығына бешпентін іле сала, іш көйлекпен есікке жүгіріп барып, «Бұл қайсың?» деді ақырын. «Аш!» деп ар жақтан бөтен дауыс арс ете қалды. «Үйде кісіміз жоқ, аша алмаймын», деді әйел дауысы дірілдеп. «Полиция, ұлықтың адамдары бұл, аш тез!» деп божық сары есікті тұтқасынан тартып қалып, Ілдебай ілгек жұлынып кетті де, божықтың өзі байқаусызда шалқалап құлап келе жаздады.